Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Қазақ-түрік іскерлік байланысы жандана түседі. Бүгін Анкарада екі елдің кәсіпкерлері бас қосып, әріптестіктің көкжиегін кеңейту жайын талқылады. Жиында жалпы 1,5 миллиард доллардан асатын жобалар қаралды. Ең сүбелі құжаттар Түркістан облысында күн энергиясын дамыту, Алматыда әлеуметтік нысандарды басқаруға беру және Жамбыл облысында кальций қосылған содан өндіру бойынша жасалған келісімдер. Инвестициялық форум елбасының Анкараға ресми сапары аясында өтуде. Әсем Қабылбек кеңірек тарқатады. Қазақ-түрік саяси экономикалық байланысы ұдайы кеңейіп келеді. Ортақ тамырдан нәр алған байырғы байланыстар стратегиялық сипатқа ауысты. Бүгін Анкарада Түркия-Қазақстан инвестициялық форум өтті. Арамыз алшақ демесеңіз, қарым-қатынас жақын. Екі ел ынтымақтастығының маңызды бағыты саудадағы әлеуетті дамыту болып отыр. Форумда 100-ден астам әртүрлі компаниялар қатысып отыр. Ол әртүрлі салада істейтін компаниялар: химия, металлургия, ауыл шаруашылық және басқа да салаларда. Жалпы Түркия Қазақстан үшін ең үлкен инвесторлардың бірі. Қазақстан мен Түркияның товар айналымы соңғы жылдың қорытындысы бойынша 2 миллиард доллардың маңайында болған. Ол 16 жылмен салыстырғанда 28-30% өсті. Биыл да осындай трендтер бар. Жалпы Түркия біз үшін өте үлкен маңызды стратегиялық партнер болып табылады. Күн энергиясын пайдалану, жел энергиясын пайдалану, осындай салаларда қазір бүгін осы форумның аясында бірнеше келісімге қол қоямыз деп жоспарлап отырмыз. Бауырлас елдердің іскерлері бас қосқан бизнес форумда бірлескен жобалардың тізбесі жасалды. Ол тізімге жалпы құны 1,5 миллиард доллардан асатын 20-дан астам бизнес бастама енді. Жиында сауда-экономикалық инвестиция мәселелері жан-жақты талқыланып, бірқатар уағдаластыққа қол жеткізілді. Қос тарапқа да тиімдісі осы. Орта Азияның қалбі Қазақстан. Бүгін Қазақстан мен Түркия арасындағы форумда сыртқы экономикалық кеңес атынан бәріңізге сәлем жолдаймын. Достық, бауырластыққа негізделген байланыстарымыз ширай түспек. Орталық Азияда орналасқан Қазақстанның 1200-ден астам минералды ресурстары бар. Цинк, вольфрам, хром ресурстары бойынша дүниежүзінде бірінші орында. Уран жөнінен екінші, мыс бойынша үшінші орында еленіп отыр. Түркия өңдеу саласына басымдық беруге дайын. Бүгінде екі ел жаңа синергия бірлескен экономикалық бағдарламасын қолға алған. Бұл бастама құрылыс, өндіріс, машина жасау, инфрақұрылым, химия секілді екі елдің барлық салалардағы әріптестігін мығымдауға жол ашады. Бүгінгі таңда Қазақстанда жалпы сомасы 4,3 миллиард ақш доллар болатын шамамен 70 Қазақстан-Түркия инвестициялық жоба іске асуда. 2016 жылдан бастап жаңа синергия бағдарламасы аясында тікелей түрік инвестициялық 3 есе ұлғайды. 250 миллион ақш доллар деңгейіндегі инвестициялар көлемі 2 жыл қатарынан сақталып отыр. Түркияның алдыңғы қатарлық компаниялар қазақстандық жобаларға белсенді қатысып жұмыс істеуде. Түркия капиталы мен технологияларының қатысуының арқасында индустриялық және инфрақұрылымдық жобалар екпінді жүргізіп іске қосылды. 2020 жылға дейін Түркия Қазақстан арқылы Орта Азия елдерінен транзиттік тасымалдарын көлемін 5 миллион тоннаға дейін жеткізуді көздеп отырмыз. Осы мақсатқа іске асыру Ақтау және Құрық теңіз портының инфрақұрылымы дайын. Түркия инфрақұрылымы дамыған аса маңызды транзиттік ел. Қазақстан тарапы Анадолы елін Нұрлы жол бағдарламасына және Қазақстанның инвестициялық бағдарламасына қатынасуға шақырды. Форумдағы ең сүбелі құжаттар: Түркістан облысында күн энергиясын дамыту, Алматыда әлеуметтік нысандарды басқаруға беру және Жамбыл облысында кальций қосылған соданы өндіру бойынша жасалған келісімдер. Жиында айтылған бастаманың бірі оңтүстік экономикалық аймағын түріктердің басқаруына беру мәселесі. Қазақстан жаңадан құрылған Түркістан облысын дамыту үшін түрлі ұсыныстарды қарауға дайын. Аймақты өркендету басты міндет. Қазақстан шетелдік инвесторларға барлық жағдайды жасап отыр. Салық жеңілдіктері тиімді. Алдағайда Қазақстанға барамыз. Балқаш өңірінде алтын өндіру бойынша зерттеу жүргіземіз. Содан өзге суға қатысты және энергетика саласы бойынша жобаларды жан-жақты талқылап жатырмыз.
Жалпы еліміздің сыртқы сауда айналымдағы Түркияның үлесі 3,1% құрайды. Іскерлік диалогтарға қатысты байланыстар ертеңде жалғасын таппақ мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ресми сапармен Анкараға келеді. Елбасы Түркия Республикасының президенті Режеп Тайып Ердоғанмен кездеседі. Бұдан өзге Анадолы елінің бизнес капитандарымен жүздеспек, яғни ірі холдинг пен корпорацияның басшылары Брюссель басына жиналып келіссөзді жүргізеді. Бұл дегеніміз қол жеткізілетін келісімдердің саны тағы да артады деген сөз. Әсем Қабылбек, Азамат Әсәметов, Айдос Серікболұлы, Хабар 24, Анкарадан. Ал Бейжіңде Қазақстанның іскерлік туризм саласындағы мүмкіндіктер таныстырылды. Оған қытайлық және әлемдегі 400-ге жуық туристік компанияның басшылары қатысты. Іскер топ өкілдеріне Астана мен Алматы қаласындағы халықаралық деңгейдегі заман талабына сай алаңдар көрсетілді. Мақсат – Дубай, Шанхай, Стамбул сынды бизнес туризмі дамыған қалалардың қатарына қосылу. Бүкіл әлемдік туризм және саяхаттау кеңесінің мәліметі бойынша 2017 жылы іскерлік туризм нарығындағы ақша айналымы 1 триллион доллардан асқан. Қазақстан да осы саладан өз үлесін алуға ниетті. Жалпы IBTM China шарасы бизнес туризмге маманданған операторларға арналған көрме алаңы. Оған еліміз тұңғыш рет қатысып отыр. Форум аясында өткен роуд-шоуға әкелушілерге ұлттық тағамдар ұсынылды. Қонақтар дәстүрлі ас-судың бүгінгі заман талабына сай әлемдік асқарамен үйлестірілген түрінен дәм татты. Мәселен, іскер топ өкілдеріне шоколад дәмімен дайындалған бие сүті, шиенің шырыны қосылған манты, бекіре қазы секілді өнімдер ұсынылды. Кез келген мемлекеттің экономикасы осы іскерлік туризм даму саласын дамуымен бірге жүреді. Қазақстан да соның арасында бізде іскерлік туризм, Қазақстан туризм индустриясының ең нандай перспективалары, бағыттарының бірі болып анықталған. Қарағандының Октябрь ауданындағы нөмірі 36 мектепте өрт шықты. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Төтенше жағдайлар комитетінің мәліметтеріне қарағанда мектептің өртеніп жатқан туралы ақпарат кешкі 9-ға таяу түскен. Тілсіз жау мектептің шатырында тұтанған. От сөндіру үшін 50 өрт сөндіруші мен 12 техника жұмылдырылды. Атырауда қаланың ішкі істер басқармасы басшысының орынбасары мен көші-қон қызметі бөлімінің аға инспекторы ұсталды. Олар шетел азаматтарына тіркелу мен жұмыс істеуге қажетті құжатты кедергісіз жасап беріп, пара алып отырған. Тінту барысында күдіктілерден 80-нен астам шетел азаматының паспорты және 600 000 теңге ақша табылды. Дегенмен паралы фактілерін толық мойындауына байланысты олар қамауға алынған жоқ. Осындай қылмысқа барды деген күдікпен тағы бір шенді Астанадағы Есіл ауданында қолға түсті. Ішкі істер басқармасы тергеу бөлімінің басшысы тіркелген қылмыстық істі тоқтату үшін 300 000 теңге пара алды деп айыпталуда. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің ресми өкілі хабарлады. Айта кетейік, елімізде жемқорлыққа қарсы фронт жаңа жобасы басталған болатын. Соның шеңберінде түрлі саладағы қоғамдық ұйым өкілдерінің қатысуымен арнайы коалиция құрылды. Алдағы уақытта мұндай коалицияны халықаралық деңгейде жасақтау көзделіп отыр. Жалпы коалиция құрамы кәсіподақ, жастар, әйелдер, этномәдени ұйымдары және бұқаралық ақпарат құралдары қосылды. Қырғызстандағы танымалы қоғам өкілі шекаралас мемлекеттердің арасында бизнес климатты жақсарту және жемқорлықты азайту үшін арнайы алаң құруды ұсынды. Осы ұсыныстың негізінде біздің ұйым әріптестерімізбен бірге түрік тілдес мемлекеттерді кәсіпкерлерінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы қабын құрамыз деп шештік. Шығыс Қазақстан облысындағы Аягөз, Қарауыл, Қайнар бағытындағы жолдың күрделі жөндеу көрмегеніне ширек ғасырдан асқан. Жауапты мекеме қаржы тапшылығына байланысты тек ағымдағы жөндеумен шектеліп келеді. Соңғы кездері Қаражыра кенішінен көмір тасушы жүк көліктері көбейе түскен, бұл онсыз да сапасы сын көтермейтін жолдың одан сайын тоз-тозын шығарып жатыр. Мәселеге осы облыстағы тілшіміз Болат Көкенайұлы үңілді. Асфальтынан дым қалмаған бұл жолдардың қырсырын жетік білетін жергілікті жүргізушілер мен таксишілер мына жанында жатқан екі аяқты қара жолға түсіп алуға мәжбүр. Өйткені көлігіңді соқпай, аман есен діттеген жеріңе жетудің ең тиімді жолы осы болып тұр. Алайда бұл амалыңыз қыс және күз айларында тығырыққа тіреледі. Облыстық маңызы бар Аягөз Қарауыл Қайнар күре жолының жалпы ұзындығы 218 шақырым. Оның 150 шақырымдай болатын Аягөз Қарауыл бөлігі асфальтталған болып есептіледі. Көбінесе бұл жермен Абай ауданының тұрғындары қатынайды.
жолды байтуға да келмейді ғой, шыны керек. Даланың қара жолынан да жаман, расында сыны кеткен, сапасы кеткен. Машиналарға қаншама сайман кетеді оған. Енді қаншама халық налог төлеп жатыр ғой машинаға. Енді соны көтеру керек қой дұрыс қой. Бүгін машина сынып көтермейді. Қадап күшінамайтын машиналар, қаншама машиналар сынып келіп, ренжіп қайтып жатады қонақтардың өзі. Жолдарыңыз жаман деп айтып жатады. Осыдан 7 жыл бұрын жолдың ең сапасыз 25 шақырымдық бөлігін қайта жаңғырту үшін құны 1 миллиардтан асатын жобалық сметалық құжат жасалды. Алайда қаражат бөлінбей, сол күйі құжатта құрдымға кеткен. Мына 1 шақырымнан асатын жерді жауапты мекеме биыл арнайы қаражат бөлінбесе де жөндеуден өткізуге мәжбүр болыпты. Ағымдағы жөндеудің есебінен жөндедік. Бұл енді бұл ақша жаңағы кетті, ол қысқы содержание деген болады. Бізде қар көп түседі, сол қарды тазалағанға кейде ақша жетпей жатады. Но мәжбүр болдық. Мына жерден совсем қалық жүре алмай реніш болып, бірақ енді қысқа қарсы мүмкін жаңағы 154 миллион ақша қар көп болатын болса, қар күреуге де жетпей қалуы мүмкін. Неге десеңіздер, біз осы асфальтқа салғыз бердік. Бұл жол облыстың Аягөз, Үржар аудандарына төтелей болғандықтан, Қаражыра кенішінен көмір тасушы жүк көліктері Семеймен айналмай осы жақпен қатынайды. Олардың артық салмағын тексеріп жатқан көлік инспекциясы да көрінбейді. Ендеше абайлықтардың жақын арада сапалы жолмен жүруі екіталай сияқты. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Абай ауданынан. Осы Шығыс Қазақстан облысында жол құрылысында тмд елдерінің ішінде алғаш болып топырақты нығыздауға арналған заманауи техника қолданылып жатыр. Оның тиімділігін Өскемен Зырян бағытындағы жол құрылысшылар сынап көрді. Техниканың көмегімен жолға бірден қалыңдығы 1,5 метр қабатты төсеп шығуға болады. Яғни арнайы құрылғы тек жұмысты жеңілдетіп қана қоймай, уақыт үнемдеуге септігін тигізеді. Салынып жатқан жол Рахман бұлақтары, Бұқтырма, Көгілдір бұғаз сынды демалыс орындарына апарады. Әрі жол құрылысында 700 адам еңбек етуде. Қолданылып жатқан материалдардың 95% отандық. Это в первую очередь это железобетонные изделия, это материалы для отсыпки инерт. Таза өз өнімдерімізді пайдаланып жатырмыз. Бірінші кезекте темір-бетонды бұйымдар, инертті қабаттарды себу материалдар, жанар-жағармай, тау жыныстарын жаруға арналған заттар. Барлығы да тек елімізде жасалған отандық өнімдер. Теңіз кен орнында 3-ші зауыттың құрылысы басталды. Бұл соңғы жылдары басталған Қазақстандағы ең ірі инвестициялық жоба. Құны 3 триллион теңгеден асады. Құрылыс аяқталған соң теңіз кен орнында мұнай өндірудің көлемі 12 миллион тоннаға өсіп, жылына 39 миллион тоннаға дейін артады. Бүгіннің өзінде жобаның ел экономикасындағы үлесі сүбелі. Қазір теңіз кен орнында 100 мыңдаған қазақстандық жұмыс істеуде. Оператор Әсет Сухановқа жауапты міндет жүктелген. Ол теңіз кен орнында жұмыс істейтін ұңғымалардағы мұнайдан газдың бөліну процесін бақылайды. Ең басты мақсатымыз мұнай және газ өнімін технологиялық процесс жөнінен қадағалау. Бізде деген автоматизацияландырылған толығымен қадағалау бүкіл жерде жүреді. Физикалық тұрғыдан көп ауырлық түспейді. Әсет теңіз кен орнына вахтамен жұмыс істеуге Оралдан келеді. Онымен бірге Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген жігіттер жұмыс істейді. Өндіріс кеңейтуге кіріскен кен орнында бүгінгі күні бір мезгілде 50 мың адам жұмыс істеуде. Олардың вахтамен жұмыс істейтінін ескерсек, жұмысшылардың жалпы саны 100 мыңға жетеді. Жаңа зауыттың сұлбасы құрылыс алаңында енді ғана көріне бастады. Бірақ оның бірегейлігі қазірден ақ белгілі. Ол жалпы салмағы 53 мың тонна жеке модульдерден тұрады. Оларды Каспийдегі зауытқа жеткізу үшін теңіз айлағын салуға тура келді. Оны салу кезінде ұзындығы 71 километр және тереңдігі 5 метрге жуық канал қазылды. Оңтүстік Кореядан және Италиядан әкелетін модульдер, олар мына Ресей Федерациясының ішкі суымен Каспий теңізіне келіп шығып, содан Пыраға келеді. Бұл терминал мына жоба біткеннен кейін де ары қарай өзінің несіне Қазақстанның пайдасына жұмыс жасай береді. Жоба аяқталғаннан кейін порт Қазақстанға өтеді және Каспий теңізіндегі тағы бір транзиттік хабқа айналады. Ол арқылы астықты да металды да жөнелтуге, Қытайдың және Азия елдерінен Еуропаға бағытталған жүктерді тасымалдауға да қолайлы болады. 4 жылдан кейін мұнда мұнай өндіру көлемі қазіргі 12 миллион тоннадан 39 миллион тоннаға дейін өседі деп күтілуде. Аслан Иса, Виктор Сутягин, Амантай Матенов және Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау облысы.
Биыл солтүстік Қазақстан облысында көмір тапшылығы болмайды. Отында тасымалдауда да еш кедергі туындамайды. Жергілікті билік өкілдері осылай деп сендіріп отыр. Бүгінде өңірдегі барлық бюджеттік мекемелер қысқа толықтай қамданған. Ал жергілікті тұрғандар әзірге 230 мың тонна көмір сатып алған. Қазір бұл отын түрінің бір тоннасы аймақта 8000 мен 14000 теңге арасында саудаланып жатыр. Облыс бойынша сақта орындарында 62 мың тоннадан астам көмір бар. Естеріңізде болса, өткен жылы өңірде көмір тасымалдауда біраз қиындықтар туындаған еді. Салдарынан 4 бірдей компания көмір бағасын негізсіз көтерген. Арнайы тексеріс жұмыстарын жүргізген облыстық табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаментінің мамандары оларға 20 миллион теңге көлемінде айыппұл салған. Да, пораньше приехал, то. Биыл ертерек қамданып жатырмын. Себебі өткен жылы қара отын болмай, оны айлап тосқан едік. Оның үстіне қыста суық болды. Бюджеттік ұйымдарға биылғы жылға 146 мың тонна, қазіргі күні ол 100% дайындалған. Тұрғындарға қажеттілік 384 мың тоннан құрайды, қазіргі күні 50%-дан астамы дайындалған. Көмірді алуға тұрғындар асығар емес, сондықтан тұрғындарға біздің беретін кеңесіміз қазіргі кезде көмірді қажетті мөлшерде дайындап алуларына кеңес береміз. Талдықорған қаласы да қысқы жылыту маусымына дайын. Бұл туралы бүгін Алматы облысы орталығының 82% жылумен және ыстық сумен қамтамасыз етіп отырған Басқуат қазандығының басшысы мәлімдеді. Бұл кәсіпорын жылына 140 мың тоннадай көмір тұтынады. Қазір онда 50 мың тонна көмір қоры бар. Семейдегі Қаражыра кен орнынан тағы 100 вагон отын жолда келе жатыр. Сондықтан отын мәселесінде ешқандай түйткіл жоқ. Рас, қазір қалада ыстық су жоқ, өйткені 10 қыркүйекте Басқуат қазандығында профилактикалық жөндеу жұмыстары басталды. Ол 10 күнге созылады. Ыстық су қала тұрғындарына қыркүйек айының 20-сында беріле бастайды, дейді кәсіпорын басшысы. Басқуат қазандығында 7 қазандық бар, оның ішінде 3 бу қыздыру қазандығы бар, 4 су қызу қазандығы бар. Қазіргі таңда қыздыру қазандығы су қыздыру қазандығынан үшеу күрделі жұмыс жөндеу жұмысынан өтті, бір су қыздыру қазандығы ағынды жөндеу жұмысынан өтті. Біз қазіргі таңда жылу маусымына 90% дайынбыз. Біз өткен хабарларымыздың бірінде осы Талдықорған қаласына қарасты Еркін ауылдық округіндегі дәрігерлік амбулаторияның мүшкіл халге түскендігін көрсеткен едік. Іргетасы 1964 жылы қаланған ескі ғимараттың іші қыста салқын, жазда ыстық болатындықтан жас мамандар тұрақтамайтындығын, тіпті өткен жылы қыста пеші жарылып, күзетшісі күйіп қалғанда егжей-тегжейлі баяндадық. Ауыл тұрғындары ұзын сонар кезек тізілетін айтып шағымданса, дәрігерлер әбден ескіріп, тозығы жеткен амбулаторияда адам қабылдаудың мүмкін болмай бара жатқандығын ашына айтқан еді. Бүгін Алматы облысынан Еркін ауылдық округінде жаңа дәрігерлік амбулатория салынатын болды деген қуанышты хабар жетті. Ескі ғимараттың орнына заман талабына сай типтік үлгідегі 2 қабатты медицина мекемесі бой көтереді. Дәрігерлер 1-ші қабатында жергілікті тұрғындарды қабылдайды, 2-ші қабатында 100 адамға арналған палаталар орналасады. Құрылыс жұмыстары алдағы қараша айында басталады. Бұл туралы біздің арна тілшілеріне Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел хабарлады. Былтыр облыс әкімінің халықпен жүздесу кезіндегі есебінде тұрғындар осы амбулаторияның мәселесін көтеріліп, бұл мәселе облыс әкімінің назарына алынған болатын. Биыл барлық құжаттары дайындалып, ендігі қазіргі күтіп отырғанымыз тек қана экспертиза, мемлекеттік сараптама. Қараша айында бұл ғимарат толығымен сүріліп, орнына 2 қабатты министрлік бекіткен талаптарға сай келетін жаңа ғимарат бой көтерілетін болады. Жаңа амбулатория келесі жылы пайдалануға беріледі деп күтілуде. Астаналық ақ халаттылар қатерлі ісік дертін жаңа әдіспен емдей бастайды. Науқастарға томотерапия тәсілімен көмек көрсетіледі. Бұл әдіс ақшта сәтті жүзеге асып жатыр екен. Бір топ қазақстандық дәрігер емнің осы жаңа түрінен ендіре бастаған америкалық ауруханаға барып қайтты. Ақышта томотерапияны алғаш рет 2010 жылы қолдана бастаған. Дәл әрі қауіпсіз сәулелендірудің арқасында қатерлі ісіктер жанама әсер қалдырмай біртіндеп кетеді екен. Радиация қатерлі ісіктерді жойып, қасындағы жасушаларға зиян тигізбейді. Онкологиядағы бұл ұлы жетістік енді Қазақстанда да қол жетімді. Астанада осы жобаны дәрігер Абай Байгенжин енгізді. Ауруханаларыңызға томотерапиялық жаңа 2 аппаратты орнаттық. Мен осы жобаға қатысып, дәрігерлер, мамандар мен радиологтар тобының жұмысын үйлестіріп жүрмін.
Медицина ғылымдарының докторы Абай Байгенжиннің Қазақстанда томотерапия орталығын ашу ұсынысын президент Нұрсұлтан Назарбаев қолдаған. Өзіндеуінде елбасы медицинаны дамытудағы басымдықтардың арасында қатерлі ісіктің ерте диагностикасы мен емдеуін атап өткен. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының болжамынша 2020 жылға дейін онкологиялық ауруларға шалдыққандардың саны мен осы дерттен өлім көрсеткіші екі есе артады. Медицина мамандары осы ретте дабыл қағып отыр. АҚШ пен бүкіл әлемде жаңа құрал сайман қолданылып жүр, бірақ бір үлкен мәселе бар. Дамушы елдерде оны пайдалана алмайды. Байгенжин мамандар мен сарапшыларды Қазақстанға шақырып, өз дәрігерлерін бізге жіберіп тұрады. Химиотерапия кейде адамдардың өмірін ұзартуға мүмкіндік береді, ал осы аппаратпен аурудан толық сауығуға болады. Мамандардың пікірінше, томотерапияның бір артықшылығы жанама әсер қалдырмайды. Фотон сәулелері ісікке бағытталып, ағзаның сау бөлігіне тимейді. Науқас келгенде аппарат GPS секілді ауру ошағын автоматты түрде анықтайды. Бар рәсімге 10-15 минут кетеді. Науқасқа ешқандай дәрі керек емес, шашы түспей, жанама әсер қалдырмайды. Ең ауыр емделетіні қуық алды безінің ісігі. Егер анықтаса, оны да емдеуге болады. Сол себептен онкологиялық аурулардың ерте диагностикасының маңызы зор. Даниэль Фас Қазақстанға жиі келуге ниетті. Ол қатерлі ісікті емдеуге болатынын біледі, және осы жөнінде бірнеше кеңес берді. Ең бірінші ақылым, шылым тартпаңыз. Бұл әдет денсаулығыңызға үлкен зиян келтіреді. Дене шынықтырыңыз, жаттығулар, онкология, семіздік пен диабеттен сақтайды. Күніне 20-30 минут жаттықсаңыз жетеді. Дұрыс тамақтану қажет. Қазақстанда тағамдар өте дәмді, бірақ ауыр қорытылады. Етті көп жейсіңдер, көкөністі көбірек тағамға қосу керек. Ұйқыңызда жақсы болуы қажет. Үнемі дәрігерлік тексеруден өтіңіз. Әйелдер міндетті түрде маммографиядан өтуі тиіс. Осылайша ұзақ өмір сүресіз. Бақыт Топтаева, Майра Абдрахманова, Ринат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорк. Алматыда ТМД елдері жастарының форумы жұмысын бастады. Бүгін Қазақстан мен Ресей жастары арасында ынтымақтастықты дамыту жөнінде меморандумға қол қойылды. Жастар өзара тәжірибелерімен бөлісіп, туризм, кәсіпкерлікті дамыту және еріктілер жұмысына қатысты ой-пікірлерін ортаға салды. Форум 3 күнге жалғасады. Оған 6 мемлекеттің белсенді жастары қатысуда. Ресей Федерациясының үлкен делегациясы келіп отыр, 36 адам. Соның ішінде елбасының тікелей тапсырмасы бойынша осы жылдың басында Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Татарстанда барғанда жастар саясатын күшейту керек деп екі елдің арасында жобаларды іске асыру керек деген тапсырма берген. Екі елдің арасында жастар саясаты бойынша енді біраз жобалар бар, бірлесіп іске асыратын жобалар бар, және үкіметтік емес ұйымдардың арасында меморандумға қол қойып, келесі жылдан бастап әсіресе әлеуметтік салада бірлесіп жастар саясатының жобаларын іске асыру мақсатында осында кездесу ұйымдастырып меморандумға қол қойылады. Алматы облысында Жартас 2018 бірлескен тактикалық оқу-жаттығу өтті. Халықаралық деңгейдегі шараға ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымына мүшелер Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Беларусь, Тәжікстан және Армениядан келген 600-ден астам төтенше жағдай қызметінің мамандары қатысты. Тілшіміз Алмас Сәдуақастың репортажы. Оқу-жаттығудың сценарийі бойынша зілзала болған жерге ең алдымен құтқарушылар шұғыл жетеді. Табиғи апаттан өнеркәсіп орындары қирап, коммуникация жүйелеріне орасан зор нұқсан келді. Ұшақ өртеніп, шойын жол бұзылды. Салдарынан адам өміріне қауіп-қатер төнді. Табиғи апат техногендік апатқа ұласы. Дәл осындай сәтте ең бірінші тікұшақтарға сенім артылады. Одан кейін оқиға орнына, яғни қауіпті аймаққа өрт сөндірушілер шұғыл жетіп, қауіптің бетін дереу қайтаруы тиіс. Дәл осындай апатты жағдайдан соң төтенше қызметке артылар жауапкершілігі орасан. Тікұшақтар әуеден аса қауіпті орындарды анықтайды. Өнеркәсіп орнындағы ауаға тараған радиоактивті әрі химиялық заттардың зардабын азайту үшін өрт сөндіру қызметі шұғыл әрекетке көшеді. Бұдан кейін құтқару іздестіру жасақтары тегеурінді іске кіріседі. Оқу жаттығу кезінде құтқару қызметінің дайындық деңгейі анықталады. Дәл осындай ауқымдағы өзара іс-қимыл бұрын болған жоқ. Мамандарда үнемі жаңарып отырады. Олар кез келген төтенше жағдайға кәсіби тұрғыдан дайын болып, техниканың барлық түрін жақсы меңгеруі қажет. Жартас бірлескен оқу жаттығу кезінде әуеде, жер мен суда құтқару қызметтері барлық тапсырманы талапқа сай орындап шықты. Меймандарға еліміздегі заманауи құрал саймандар мен
озық техниканың мүмкіндіктері көрсетілді. Жаттығуға барлығы 634 сөндіруші мен құтқарушы қатысып, 150 арнайы техникамен 5 тікұшақ жұмылдырылды. Соңында үздік мамандар марапатталды. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы облысы. Парламент сенатында «Жайық өмір өзені» атты кітаптың тұсауы кесілді. Онда жайық бойында 22 жыл бойы жүргізілген экспедицияның тарихы жан-жақты жазылған. Авторы – мәжіліс депутаты Елена Тарасенко. Кітаптың таныстырылымына халық қалаулыларымен қатар кітапхана қызметкерлері және студенттер қатысты. Сенаттың әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің төрайымы Бірғаным Айтымованың айтуынша, экспедиция жұмысының арқасында жайық өзенінің экожүйесін сақтау жөніндегі үкіметаралық келісімге қол қойылды. Сондықтан осында игі істердің тарих жазылған кітаптың болашақ ұрпақ үшін маңызы зор. Жермекінші Алматыда жас таланттардың қатысуымен гала-концерт өтеді. Олар Junior Eurovision халғаралға ән байқауында өнер көрсету үшін әріктеуден өткен женгпаздар. Ерекше дауысымен көзге түскендердің бірі Сүйкім Қабылбек. Сүйкім бала күнінен әнмен биге құштар. Талай байқаудың женгпазы. Junior Eurovision халғаралға ән додасына қатысу үшін әріктеуден мүдірмей өткен 10 үміткердің бірі. Байқаулардың талаптары бойынша жаңа ән болу керек болды. Сол талаптар бойынша ән жаздырттық. Осы ән арқылы өзімнің елімнің көркем екен, байтақ екенін, кең екенін көрсеткім келді. Конкурс барысында 100-ден аса бала құжат тапсырылды деді. 10 баланы таңдапты. 10 баланың ішінде үшінші ғып Сүйкімді жариялады. Өте қуандық. Енді Сүйкім гала-концертке қызу дайындалуда. Сабақтан тыс уақытта вокалға қоса би спортпен айналысып, актерлік шеберлігін шыңдайды. Табанды қыздың межелеген биігін бағындырарына ата-анасы мен ұстаздары сенімді. Сүйкімнің вокалдық мүмкіндіктері өте жоғары. Ізденгіш, жоғары ноталарды жақсы алады. Өзінің жеке авторлық әндері бар. Сүйкім болашағынан көп күттіретін шәкіртіміз. 22-ші қыркүйекте Алматыда жас таланттардың қатысуымен өтетін гала-концертті Хабар арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Жезтаңдай әнші көрермен мен қазылар алқасының дауыс беруі арқылы анықталмақ. Жеңімпаз Минск қаласында өтетін халықаралық байқауға жолдама алады. Гүлмайра Қуатбайқызы, Абдулла Исаев, Хабар 24. Женгіл атлетикадағы женгістеріміз алда. Шығыс Қазақстандық Алтай Атлетикс клубының мүшелері журналистермен кездесуінде осылай деп уәде берді. Өткен жылғана құрылған еліміздегі тұңғыш кәсіби женгіл атлеттер клубының бүгінгі жетістіктері өте көп. Клуб капитаны Ольга Рыпакова бұйылғы Азия ойындарынан бір алтын, бір күміс олжаласа, Надежда Дубовицкая күміс медаль жүлдеге қайтты. Өзге атлеттер жеке рекордтарын жаңартып, алдағы жарыстарда топ жаруға талпынуда. Ол үшін барлық жағдай қарастырылған. Алтай Атлетикс 2 жас атлеттер клубының ашылуы осыған дәлел. Бұл топта қазір 19 жасқа дейінгі 20-дан астам жас өспірім тәрбиеленуде. Я очень рада, что открылся Алтай Атлетикс 2 атты топ құрамда тек қана жас балалар. Дәл ондай жасымызда бізде спортпен жан-жақты айналысу үшін толық жағдай болған жоқ еді. Әйтеуір бір амалын тауып дайындалатынбыз. Ал бұл жерде барлық мүмкіндіктер бар. Тек талмай жаттығу керек. Клуб жетекшілігі спортшылардың бабын жасау үшін барынша қолдау көрсетіп келеді. Ақмола облысының Қажымхан ауылында 6 жастағы бала жеңіл көлікті сүйреп рекорд орнатты. Бекмансор ішінде адамдар отырған темір тұлпарды 20 метр жерге дейін арқамен сүйреп апарған. Аталған көрініс бүгін әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатыр. Жұртшылық оның батылдығы мен күш жігеріне тәнті. Ал Бекмансор Қазақтың кішкентай батыры денесін жерден 1000 рет көтеріп әлемдік рекорд орнатқан Әмір Махметпен бірге жаттығады екен. Салмағы 1 тоннадан асатын көлікті сүйреген бала бұл жеңісімді Астананың 20 жылдығына арнаймын дейді. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.